Баршаңызға қайырлы күн достар, қалайсыздар? Бүгін интернеттен осындай гата деген тәттінің рецептін көріп пісірдім, және де нәтижесі өте қатты маған ұнады. Сіздермен бөлісуді жөн көрдім. Қатпарлы қамырдан өте тез және оңай дайындалады. Ең алдымен 80 грамм начинкасына мен май өлшеп алдым, және де 80 грамм қант өлшеп, екеуін жақсылап езіп араластырдым. Қант пен май араласқан ыдыстың үстіне 100 грамм ұнымды өлшеп салдым. Үшеуін жақсылап араластырамыз. Араластырғанда біріктірмейміз, тек қана крошкалар жасаймыз, түйіршіктер яғни. Бұл біздерде гата тәттісінің начинкасы, ортасына салатын, яғни салмасы. Міне біздерде осындай түйіршіктер пайда болды, кішкене майлы бір-біріне бірігіп тұр. Мен сол себептен тағы да 2 қасық ұн салып, жай ғана араластырып қойдым. Яғни мына крошкаларымыз бірігіп қалмас үшін бір-бірлеріне. Начинка дайын болды. Енді дайын қатпарлы қамырымызды илеп аламыз. Жіңішке қылып илеңіздер, өйткені ол пісу барысында көтеріледі. Сондықтан жіңішке қылып илеген жөн. Енді мына крошкаларымызды жартысын мен осы қамырдың үстіне тегістей жайып шықтым. Салмамызды тегістей осылай орап шығамыз. Рулет қылып ораған тәттімізді осылай үстінен қаттырақ басып шығамыз да, әдемі формаларға келтіріп қиып шығамыз, кесіп яғни. Үстіне жұмыртқаның сарысын жағып, 180 градус қызып тұрған пеште 25-30 минут пісіріп аламыз. Мен бетіне мак септім, өте әдемі болып шықты. Достар, мен бұл гата тәттісін ең бірінші алғаш рет пісіруім, яғни бір пісіргеннен шықты, өте әдемі керемет болып байқап тұрсаңыз, және де шаймен ішуге өте жақсы, жұмсақ тәтті екен. Жасап көріңіздер, сізге де кеңес берем. Менімен болғандарыңызға көп рахмет. Ас болсын. Егер рецепт ұнаса, маған реакция қалдыруды ұмытпаңыздар, және де тіркеліп кетіңіздер. Сау болыңыздар.